Аманат партиясы жастарға кеңес атты жаңа жобаны іске қосты. Мақсат жастарды нәтижелі жұмыспен қамту, олардың дамуына тікелей қатысы мемлекеттік бағдарламалар жөнінде тиімді ақпарат ұсыну. Мемлекет басшысы Қасым Жомарт Тоқаев өзінің сайлауалды бағдарламасында арнай жастар үшін 2,3 миллион жұмыс орнын ашу жөнінде нақты айтқан болатын. Осы мақсатта жастарға кеңес жобасы бар күшін салмақ. Жастарға жұмыс деп аталатын жаңа Аманат партиясының жобасы еңбек саласында уәкілетті органдармен бірлесе отыра еліміздің әрбір аймақтарында мобильді түрде жастарымызға кеңес беру арқылы, жаңа форматта жәрменкелерді өткізу арқылы, және де мақты сол жерде, лезде жұмысқа орналастыру арқылы жастардың қордаланып қалған, әсіресе жұмысы жүрген жастардың мәселелерін шешуге бағытталған жаңа жоба. Астанадағы базарлардың бірінде көшпелі жәрменке ұйымдастырылды. Жастарды толғандырған мәселеге орай мамандар кеңес берді. Касательно данного мероприятия я узнал о нем через Инстаграм. Бұл шара жайлы ақпаратты Инстаграм әлеуметтік желісі арқылы көрдім. Мен жоғары оқу орнының студенті болғандықтан қолымда әлі диплом жоқ, әлі жұмыспен қамтылмағанмын. Сондықтан міндетті әлеуметтік медициналық сақтандыру жүйесі туралы өзіме қажетті ақпарат алдым. Ал Ақтөбе жастарын баспана және жұмыс мәселесі алаңдатады. Одан өзге міндетті әлеуметтік медициналық сақтандыру құқықтық мәселелер өз кәсібін ашу үшін берілетін пайызы төмен несиелер мен мемлекеттік гранттар туралы ақпараттар алды. Өте жақсы ақпараттар берді. Қазір қандай программалар жүріп жатқан туралы бастапқы жарна дейді ғой. Сол аз болса мүмкіндік көп болады. Мысалы бастапқы жарна қазір 10%-мен мысалға программа шыққан. Онымен алу кәдімгідей жеңілдік үлкен. Бұрын себебі 50%-мен алу ол көп адамға мүмкіншілік болған жоқ. Біздер қаламен ғана шектеліп қалмаймыз. Ауылдарға арнайы көліктермен ауыл жастарын қабылдап кеңес беретін боламыз. Өйткені ауылдың жастарында да өздерін қордаланған мәселелері бар. Шымкентте де осындай шара өтті. Жастар мамандарға сауалдарын қойып тиісті жауап алды. Мен үшін тіптен жақсы болды. Неге десеңіздер, әлеуметтік желіде, яғни телевизордың алдында көп отыра бермейді ғой. Көздеріңізді байқап отыр базарда отбасы, бағанағы бала шағаның нәпақасын табу мақсатында келіп отқаннан кейін көбісі осындай жерде көп одан әрі ұйымдастырып тұрған дұрыс деп ойлаймын. Жастарға кеңес консалтинг орталығы Қызылжарда да жұмысын бастады. Орталыққа 16 мен 35 жас аралықтағы жастар түрлі мәселелер бойынша жүгіне алды. Жасым 20-да осы консалтинг орталығына мен негізі Атамекен палатасына өзімнің сұрағыммен келген болатынмын. Ол біздің облысымызда, қаламызда қандай гранттар, жобаларға қолдау көрсетілуде және де оны алу үшін бізге қандай шаралар істеу керек екенін білгім келді. Және бүгін осы жерде өзімнің сұрағыма жауаптарды аламын деген үміттемін. Рабиға Бақытжанқызы, Абзал Құрманкин, Айзада Төребекқызы, Бақыт Рахметова, Астана Таймс.